Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгін біз қазақстандық мектептерге арналған 3-ші сыныптың Family and Friends оқулығымен сабағымызды бастайтын боламыз. People's Book Unit 1, Lesson 1, Page 4 оқулықтарыңыздың 1-ші бөлімін, 1-ші сабағын ашыңыздар. Яғни ол 4-ші бетте. Family and Friends – Қазақстанға арналған басылым. Unit 1 – Hello English. Бірінші бөлім – ағылшын тілінде сәлемдесу және танысу. Бірінші сабақ – сәлемдесулер мен есімдер. Lesson 1 – Words. I can understand greetings and characters' names. Бірінші сабақ. Мен сәлемдесулер мен кейіпкерлердің есімдерін түсінемін. Lesson objectives. By the end of the lesson, the students will be able to greet, introduce themselves, identify characters, listen, point, chant, and comprehend a story. Сабақ мақсаттары. Сабақтың соңында оқушылар сәлемдесе, өздерін таныстыра, кейіпкерлерді атай алатын, тыңдай нұсқап көрсете және әңгімені түсіне алатын болады. Hello English. Балалар, бірінші жаттығуды алдымен адамдардың кейіпкерлердің есімдерімен танысайық. Тыңда, көрсет және қайтала. Rosie, Tim, Billy, Miss Jones. Мұндағы Rosie, Tim оқушылар. Билли – Тимнің бауыры, Мисс Джонс – мұғалімдері. Енді аудионы тыңдамас бұрын транскрипт арқылы дұрыстап оқып шығайық. Listen and point. Rosie, Tim, Billy, Miss Jones. Tim, Rosie, Miss Jones, Billy. Listen and repeat. Rosie, Tim, Billy, Miss Jones. Транскрипт сіздерге жақсылап мәтінді түсінуге көмектесетін болады. Енді диктор сіздерге кейіпкерлердің аттарын ретімен айтып шығады. Содан кейін кездейсоқ ретпен айтады. Үшінші ретте қайтадан ретімен айтады, ал сіздер тыңдап, көрсетіп және қайталаңыздар. Listen, point and repeat. Rosie, Tim, Billy, Miss Jones, Tim, Rosie, Miss Jones, Billy. Listen and repeat. Rosie, Tim, Billy, Miss Jones. Жақсы балалар, енді екінші жаттығуға көшейік. Listen and chant. Тыңда және ән айт. Алдымен жақсылап түсіну үшін ағылшыншасын және қазақшасын айтып шығайық. Hello, Rosie. Hello, Tim. Hello, everyone. Сәлем, Rosie. Сәлем, Tim. Сәлем бәріне. Hello, Billy and Miss Jones. Сәлем, Billy және Miss Jones. Come and have some fun. Келіңдер, көңіл көтерейік. Енді диктормен бірге тыңдап, бірге ән айтыңыздар. Listen and chant. Hello, Rosie. Hello, Tim. Hello, everyone. Hello, Billy and Miss Jones. Come and have some fun.
Жақсы балалар. Енді адам өзін таныстыру үшін сәлемдескеннен кейін өз атын айтады. Яғни ағылшын тілінде өз атымызды қалай айтамыз? Мына суретте Маржан деген қыз өзінің атын айтып жатыр. My name is Маржан. Менің атым Маржан дейді. Әрі қарай үшінші жаттығуды жасайық. Look, listen and point. Алдымен әрбір суретті жеке-жеке қарастыратын боламыз. Оқып, қазақшасымен танысамыз. Бірінші сурет. Hello, what's your name? Сәлем, сендердің аттарың кім? My name is Rosie. Менің атым Rosie. My name is Tim. Менің атым Tim. Екінші сурет. Hello, class. My name is Miss Jones. Сәлем, сынып. Менің атым Miss Jones. Oh, who is this? Ой, бұл кім? Үшінші сурет. Бұл мен... He's my cousin Billy. Бұл менің бауырым Billy. Hi, Billy. How old are you? Сәлем, Billy. Сен неше жастасың? Төртінші сурет. I'm two. I'm sorry. Come on, Billy. Мен екі жастамын. Кешіріңіз, бері кел, Billy. Goodbye. Сау болыңыз. Енді осы суреттерді толық қарастырып, толықтай осы әңгімені тыңдайтын боламыз. Look, listen and point. Қара, тыңда және көрсет. Look, listen and point. Hello. What's your name? My name's Rosie. And my name's Tim. Hello, class. My name's Miss Jones. Oh, who's this? He's my cousin, Billy. Hi, Billy. How old are you? I'm two. I'm sorry. Come on, Billy. Goodbye. Жақсы. Енді осы әңгіменің толықтай видео нұсқасын көрейік. Hello, what's your name? My name's Rosie. And my name's Tim. Hello, class. My name's Miss Jones. Oh, who's this? He's my cousin, Billy. Hi, Billy. How old are you? I'm two. I'm sorry. Come on, Billy. Goodbye. Жақсы балалар, осымен бүгінгі сабағымыз тәмам. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.